Абай орнынан шапшаң тұрып, шешесіне көрпе салды. Түсі Абайға ұқсаған, сән мен киінген ақсұр сұлу келіншек жастықтар әкеп қойды. Барлық тұлғасы Құнанбай тектес бұл жас әйел, осы үйдің келіні Абайдың апасы Мәкіш. Екінші әйел Ұлжанның ауылдан ерте жүрген жолдасы Қалиха. Ол бәйбішенің алдына жалтыраған жез шылапшын мен қашқардың әсем сопақ құманын әкеп су құйды. Мәкіш кең бөлменің ортасындағы топсалы үстелді қайырып жазды да ашық есікке қарай дыбыс беріп: «Ал, әкел, жасай бер», деді. Үйге Мәкіштің өзі құрбылас ақ қызыл жүзді сұңғақ бойлы келіншек кірді. Оқа жаға салған қара мақпал камзолы бар, самай шашы майланып, жылтырай таралған келісті келіншек дастархан жайып, қонақтарына арналған таңертеңгі асты жасауға кірісті. Шешесі жуынғаннан кейін кезек алып, беш бетін тастап, беті қолын жуына бастаған Абай ұйқысында басының азырақ ауырлап, зеңіп қалғанын енді сезіп еді. Мәкіш бұны қонақ тұтып, сыйлап, қолына су құйып тұрғанда: «Мәкіш, суың жайыл тиіп барады, сергіп алайын, басыма да құйып жібер», деп бас мойын түгел жуып алды. Сүртініп, демігіп жаңа басқан Ұлжан Абай отырған биік үстелге көз салып, баласының жайын түсінді де: «Абайжан, осы сен түні бойы ұйықтамағанбысың», деп баласының бетіне қарады. Абайдың өңі ақшыл тартып, сұрланып, екі көзі қызарып тұр еді. «Жоқ, түн ортасында көз шырымын алдым ғой», деді. Соншалық сарылғанда кісінің ойы шатаспай ма? «Қойға қасқыр шапқанын неғып байқамай қалдың? Ұйықтадың-ау дегенімде біздің қодыға айтып еді. Ұйықтағам жоқ, бірақ таң алдында көзіме тіпті түйенің өркештерде болып көрініп отырған шақ еді. Дәл қасымнан өтіп, сүменде кетіп бара жатқан қасқырды ит екен деп қораға жіберіп алдым», дейтін. Сол айтқандай, түйенің өркеші төртеу болған шақта меңзең болған басқа білім қонам екен, балам-ау», деді. Шешесінің қалжыңына Абай да Мәкіш те күлді. «Абай, қодығаныңқа рас па, апа? Бірақ уақыт тығыз, бүгін жүргіншілер аттанады ғой», деді. Ұлжан кітаптан жүргіншілердің қай жолмен жүретінін анық білуге бола ма екен деп сұрастырып еді. Абай айқын қара жолдай болмаса да сол атаған жерге жеткізетін көш соқпағын аңғарғанын айтты. Және осы күндерде кітап жүзінен аса жақсы қанып танысып алған бір жай туралы шешесіне: «Ал анау үлкен жеріңіз туралы бармасам да барғанға жуық қанық болдым», деді. Бұл бір жаңа тапқан олжасы тәрізді.